Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы күннің басты жаңалықтарымен Мерамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Саран қаласында Орталық Азиядағы ірі күн электр станциясы іске қосылды. Жобаның жарамдылығы мен қуаттылығы туралы сәлден сонымен Айжарқын Аспандиярқызы айтып беремін. Қылмыстық іс тоқталған мен аса ірі көлемде экономикалық контрабанда тасыды деп айыпталған астаналық кәсіпкер Қытайдан әкелген тауарларын қайтара алмай жүр. Облыстың жастар саясаты басқармасы басшысы Мирас Құттыбай журналистер алдында өткен жылға есеп беріп, алдағы жылдың маңызды жоспарларымен бөлісті. Саран қаласында құны 137 миллион долларды құрайтын күн электр станциясы іске қосылды. Күн сәулесін электр қуатын айналдыратын станцияның жалпы қуаттылығы 100 мегаватты құрайды. Жаңа жобаның ашылуы облыс әкімі Ерлан Қошанов, Қазақстан Республикасы энергетика министрі Қанат Бозымбаев және инвесторлар мен серіктестердің қатысуымен өтті. 164 гектар ауданда алып жатқан мына станцияда 307 мың панель орнатылған. Бұл өз кезегінде Саран шаһарысында 10 шағын қаланы энергиямен қамтамасыз етуге қауқарлы. Күн электр станциясының құрылыс жұмыстарына 5 айдай уақыт кеткен. Күннен тоғалатын панельдерді Европа елдерінен келген кәсіби мамандар орнатқан. Бұл станцияның қуаты 100 мегаватқа дейін жетеді. Бүгінгі күнде Қарағанды облысында 33 ірі инвестициялық жоба іске асырылуда. Оның 17-сі шетелдік капиталмен 1 триллион теңгеге 9 мың жұмыс орны құрылады. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасымен жасалып жатқан жоба. Өздеріңіз білесіздер, елбасының 2030 жылға дейін баламалы энергия көздерін 30%-ға жеткізу деген тапсырмасы бар. Біз сол тапсырмаға, сол мақсатқа жету жолындағы бір үлкен қадамды бүгін жасап отырмыз. Бұл жоба халықаралық инвестициялық топтың бастамасымен жүзеге асырылды. Негізгі серіктестіктер Schneider Electric және Grass Engineering компаниялар болып табылады. Жобаға салынған жеке инвестициялардың көлемі 137 миллион долларды құрайды. Ал еліміз бойынша ағымдағы жылдың соңына дейін баламалы көздерден алынатын электр энергия қуаттылығы 1000 мегаватқа дейін ұлғайтылады деген жоспар бар. Қаңтар айына биыл Қазақстанымызда 67 баламалы энергетика көздері станциялар құрылысы аяқталды. Жалпы оның қуаттылығы 531 мегаватты құрап отыр бүгін. Бүгін бірақ құрылыс жақсы темпін өтуде. Бүгін осы 2019 жыл соңына дейін, жыл соңына дейін осы қуаттылығы екі есе өседі деп күтілуде. 40 жылдан кейін күн электр станциясындағы панельдердің қуаттылығы төмендеуі мүмкін десе де, арнайы орнатылған технологияның көмегімен жаңасына ауыстыруға болатын көрінеді. По уходу никаких особых требований не имеется, то есть генератор құрылғысының әсерінен қысты күні панельді қар баспайды. Құрылғылар ешқандай күтінді қажет етпейді, оларды сүртіп тазалаудың да керегі жоқ. Бұл жобаны іске асырмай тұрып, жергілікті жердің ауа-райы жан-жақты сараланған. Ерекшелігі де осында. Салқын температураны да қажет етеді. Бұл генерацияның жақсы жүруіне септігін тигізбек. Еске сала кетсек, жасыл энергетика саласындағы бұл жоба 2017 жылдың 7 маусымында қолға алынған болатын. Сол кезде құрылыс алаңына капсула салынып, Саран қаласы әкімдігінің және СЭС Саран жауапкершілігі шектеулі серіктестік арасында өзара әріптестік туралы меморандумға қол қойылған еді. Айжарқын Аспандиярқызы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық жасыл технологиялар орталығы Қарағанды облысында экологиялық жобаларды іске асыруға көмектеседі. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов орталықпен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Келісім ақпарат алмасуды, өңірді дамытудың кешенді жоспарларын әзірлеу, инвестициялық, экологиялық және ғылыми білім беру жобаларын жүзеге асыруды үйлестіруді көздейді. Қарағанды облысы меморандумға қол қойған еліміздің 10-шы аймағы.
Жасыл экономика энергетикалық сектордың трансформациясы. Бұл технология бизнестің қағидаларын ұстану және озық тәжірибелерді бейімдеу, қаржыны дамыту міндеттерін шешуге бағытталған. Орталық Экспо 2017 халықаралық көрмесінің негізінде іріктелген жасыл жобаларды жүзеге асыруда аймаққа көмектесуге уәде берді. Біз сіздердің жұмыстарыңызмен таныспыз. Былтыр Теміртау қаласында болған экологиялық жағдайға байланысты өткен шарада бізбен бірге белсенділік танытқан болатынсыздар. Сол үшін де сіздерге рахмет айтқым келеді. Экспо 2017 халықаралық көрмесі қарсаңында елбасымыздың бұйрығымен осы ұйымды құрған болатынбыз. Осы күнге дейін 10 облыспен келісім шартқа қол қойдық. Ақпан айында барлық аймақтармен келісімге келеміз деген ойдамыз. Бұл шараның мақсаты аймақтағы энергетикалық және экологиялық мәселелерді шешу. Қылмыстық іс тоқтатылғанмен аса әрі көлемде экономикалық контрабанда тасыды деп айыпталған астаналық кәсіпкер Қытайдан әкелген тауарларын қайтара алмай жүр. Ашынған бизнес өкілі Қарағанды облыстық кәсіпкерлер палатасына шағым жасады. Арызданушының сөзінше мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары кәсібіне кедергі келтіріп отыр. Контрабанда деп күдіктеніп сотқа дейінгі тергеу жүргізген облыстық мемлекеттік кірістер департаменті бір контейнер жүкті заттай айғақ ретінде Русстатказ атаулы жеке фирманың қоймасында сақтаған. Бір жарым жылға созылған сот процесі кәсіпкердің пайдасына шешіліп, тауардың иесіне қайтарылу керектігі туралы шешім шықты. Алайда осы уақыт аралығында жүктің қауіпсіздігін қамтамасыз еткен уақытша сақтау қоймасы өз қызметі үшін 2 миллион теңгеден астам ақша талап етіп отыр. Онсыз да кәсібіне зиян тиген бизнесмен оны төлеуден бас тартуда. Қылмыстық процессуалдық кодекске сәйкес аталмыш шығынды мемлекеттік бюджет есебіне жатқызу үшін прокурордың шешімі керек. Құзырлы мекеме мамандарының көмегімен аталмыш мәселені шешеміз деп ойлаймын. Құқық қорғау органдары нақты шаралар қабылдауы қажет. Бұл процессуалды шығын болғандықтан мемлекеттік бюджет есебінен өтелуі тиіс. Кенес мүшелері аталмыш соманы прокуратура соттық шығын ретінде қабылдау керектігін айтты. Тәркіленген тауар иесіне қайтарылып, қойма қожайыны мемлекеттік кірістер департаментін сотқа беру тиіс. Қарағанды облыстық мемлекеттік кірістер департаменті өкілінің де ойы осындай. Қойма қызметінің ақысын кім төлеуі керектігін сот шешсін деп отыр. Біздің пікір мынадай. Русстатказ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тауарды иесіне қайтарып, сотқа арыздансын, сот шешсін. Егер сот бұл шығын мемлекеттік кірістер департаменті есебінен өндіріп алу керек деп шешсе, біз оны орындаймыз. Алайда қойма иесі мемлекеттік кірістер департаментімен келісім жасамағандықтан ақшаны өндіріп алар алмасы нақты белгісіз. Бұдан бөлек кәсіпкерлердің құқығын қорғау бойынша кеңес мүшелері жеке кәсібилеріне мемлекеттік мүлік нысандарын беру және басқа да ағымдағы мәселелерді қарастырды. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының тапсырмасымен биыл жастар жылы деп жарияланды. Бүгінде қала базарларының жанынан жұмыспен қамту орталығы ашылған. Сондай-ақ бизнес бастау жобасымен жастар кәсіпкерлік бағытта да оқытылуда. Бұл мәселелерді өңірлік коммуникациялық орталықта сала басшысы Мирас Құттыбай баяндап берді. Облыстық жастар саясат жөніндегі басқарма басшысы Мирас Құттыбайдың айтуынша, өткен жылы өңірде коворкинг орталықтар ашылып, онда 600 жас қамтылған. Жасыл ел бағдарламасымен 1500 студент, 340-қа жуық жас маман дипломмен ауылға бағдарламасымен жұмыс істеуде. 2019 жылы аймағымызда 32 спорт алаңы, 20 хоккей корты, 2 дене шынықтыру сауықтыру кешені салынбақ. Облыста 600-ден астам мәдени сауық орталықтары, 115 аула клубтары, 2000-нан астам спорттық кешенді жұмыстар жасайды. Сонымен қатар жаңа мектептер, балабақшалар, ауруханалар, студенттік жатақханалар әлеуметтік тұрғын үй бой көтеруде. Жыл сайын облыстың 9 жоғары оқу орнында және Жетістер колледжінде 15 мың жас маманды даярлап шығады. Оның бүгінгі таңда 75% жұмыспен қамтылып отыр. Жыл басталғаннан бері қаламыздағы Шығыс, Алтынарба, Арай және Теміртаудағы экспресс базарлардан жұмыспен қамту орталықтары ашылды. Онда 146 адамнан өтініш келіп түскен. Оларды қайта кәсіпке даярлау, жұмысқа тұрғызу, кеңес беру шаралары жүргізілді. Жезқазған, Сәтбаев қалаларында жұмыспен қамту орталықтары салынып жатыр. 2017-2021 жылдарға арналған жастарға арналған бағдарлама да қабылданды. Енді сол бағдарлама аясында ел болашағына қолдау көрсетілмек.
Енді кеше ғана елбасымыз айтты, әсіресе мынау еріктілердің жұмысын күшейтуіміз керек. Әрине, қазір студент жастар арасында бұл еріктілердің саны артып келе жатыр. Бүгінгі таңда Қарағандымыз 70 еріктілер жаңағы ортасы болса, онда 1500 адам жұмыс істейді. Қазіргі таңда біздің студенттеріміз келіп еріктілер болып жұмыс істеп жатыр. Енді олардың шәкіртақысын 30%-ға шейін көтерілсе, олар әлдеқайда бұдан да тиімді жақсы жұмыс істейтін болады. Биыл Қарағанда жеткіншектерге патриоттық тәрбие беру мақсатында жас сарбаз қоғамдық ұйым ашылды. Онда мектеп оқушылары қамтылады. Сондай-ақ алдағы уақытта жастар денсаулық орталығы жұмыс істейді деп жоспарлануда. Бұл орталық жас өркеннің денсаулығына жауапкершілікпен қарауға ықпал жасайды. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сыбайлас жемқорлық фактілерінің 10% білім беру саласына тиесілі. Облыста Сарыарқа адалдық алаңы атты сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияны іске асыру жобасы туралы жиын өтті. Дөңгелек үстел барысында жемқорлықтың алдын алу туралы жеке жауапкершілік құжатына қол қойылды. Іс-шараға Қарағанды қаласының әкімі, жауапты тұлғалар және білім беру ұйымдарының директорлары қатысты. Аталған жобаның басты мақсаты тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың деңгейін төмендету және сыбайластыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Оның іске асырылуы мемлекеттік қызметтердің сапасын арттырып, сондай-ақ азаматтар үшін қолайлы жағдай жасайды. Кеңсе жобасының жетекшісі Бауыржан Құсайынов бұл бастаманың болашаққа арналған көптеген жоспарлары бар екенін айтты. Жеке жауапкершілік ол қажет дүние, себебі ол нақты тапсырма жүктейді. Әрине, мемлекеттік орган емес, бұл мемлекеттік мекеме, оның ішінде мемлекеттік кәсіпорындар да болады, десе де барлығы заңды сақтаулар тиіс. Еліміз бойынша сыбайлас жемқорлыққа жол беріп, құқық бұзғандардың 10% білім беру саласында қызметкерлер болып табылады. Білім беру ұйымдарының басшылары мекеменің қызметін қолдауға бөлінген қаржы ресурстарын ұтымды және ашық түрде жүзеге асыруға уәде берді. Сондай-ақ ата-аналардан ақша жинау фактілеріне жол берілмейтіндігін де атап өтті. Мемлекеттік мекеменің жетекшісі ретінде сыбайлас жемқорлыққа жол бермеуге тырысамыз. Ол үшін жүйелі жұмыстар жүргізіледі. Белгілі бір арнайы шарттар, стендтер құрылған. Және бізге тікелей байланысқа шығып тұратын инспектор бар. Ол кісі әрқашан бізге маңызды ақпараттар мен ұсыныстар айтып отырады. Мемлекет басшысы өзінің соңғы жолдауында сыбайлас жемқорлықтың таза аймақтар жобасы шеңберінде жемқорлыққа қарсы стратегия қажеттігін ерекше атап өткен болатын. Өз кезегінде Қарағанды облысы аталған жобаны өткен жылдың 23-ші қарашасында жүзеге асыра бастады. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық гинеколог мамандар нәзік жандыларды скринингтен өтуге шақырады. Бүгінде облыста әйелдер арасындағы жатыр мойны обырының қатерлі ісігі дертінің алдын алу шаралары жүріп жатыр. Ал қазір аймақ бойынша 1086 адам онкологтардың есебіне алынған. Алайда облыстық онкология диспансерінің дәрігерлері бұл көрсеткіш әлі де өсуі мүмкін дейді. Өткен жылы 80 мыңнан астам әйел скрининг тест тапсырған, ал 138-іне аталмыш дертпен диагноз қойылса, олардың ішінен 33-інде 3-4 сатысы анықталған. Аты жаман дерттің алғашқы белгілерін анықтау баяу жүріп жатыр екен. Оған әйелдердің өз денсаулығына салғырт қарап, дер кезінде дәрігерге қаралмауы мен скринингтен өтуге келмеуі себеп дейді мамандар. Жатыр мойнының қатерлі ісігімен ауырып жатқан әйелдердің өзі 35-50 жастың арасындағы әйелдер көп, жас әйелдер көп. Бұрасына қоғамға керек уақытта, бала шағаға керек уақытта алып қалып жатыр ғой. Солардан сұрағанда біреуі де келмеген скринингтен. 12 адам скринингтен тапты деген ол не? Мынандай население үшін. Ол өте аз. Сонда скринингтер аз болып жатыр деген сөз. Скрининг тексеруді енгізуді мақсаты жатыр мойны қатерлі ісік алды ауруларын анықтау және оны уақытылы емдеу. Себебі олар әртүрлі сатыдан өтіп, жатыр мойны қатерлі ісігіне әкеп соғуы әбден мүмкін. 2018 жылы 1-ші қаңтардан бастап нысаналы топтағы әйелдердің жасы 30-дан 70-ке дейін болып, скрининг тексеру аралығы 4 жыл болып бекітілді. Яғни әр әйел 4 жыл сайын бір рет скрининг тексеруден өтуі қажет. Дәрігерге дер кезінде жүгінгендердің бірі Гүлназия Хайрулина. Аты жаман дертпен 2 жылдай ауырған Қарқаралы қаласының тұрғыны бүгінде ол кезді жаман түс көргенде еске алады. Гүлназия апа барлық әйел қауымын дәрігерлерден қорықпай уақытылы қаралуын сұрайды. Ауырдым. Бірақ шейка матка, екінші стадия. Уақытымен қаралғанның арқасында шығар.
қазір тәубағдай жазылдым. Енді әйел жолдастарға айтарым, қыздарға айтарым, сол уақытында емделіңіздер, уақытында қаралыңыздар, қорықпаңыздар. Бұл емнің, бұл аурудың емі бар. Мамандар қарағандылға елдерді тексеру кабинеттермен гинеколог дәргерлерде уақытылы емделуге шақырады. Ағымдағы жылдың 26 қантарында барлық емханаларда жатыр мойнының ісігін ерте анықтау жөнде ашық есік күн өтеді. Бұл күні тұрғындар үшін гинеколог-онкологтардан тегін кеңес алып, тексерістен өту мүмкіндігі бар. Айжарқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, жағымды жаңалықтармен қауышқанша.